Мақтаарал ауданы Атакен кентіндегі облыстық орталықтандырылған қоймаға бейне бақылау қондырғылары орнатылды. Бұл өз кезегінде азық түліктің ысырапсыз таралуы мен себепсіз үлестірілуіне тосқауыл болмақ. Бүгін бұл туралы Түркістан облыстық Нұр Отан партиясы филиалы төрағасының бірінші орынбасары Бейсен Тәжібаев мәлім етті. Түркістан облысының өңірлік коммуникациялар қызметінің берген ақпаратына сүйенсек, қоймада орнатылған 4 бейнекамера, 2 жүк қабылдау есігі мен ішкі шыға беріс жағына орналастырылуда. Яғни қоймаға әрбір келген және кеткен жүк көліктері таспаланатын болады. Бірнеше бейнекамера орталықтандырылған бір компьютерге жалғаны басқарылады. Жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші күні кеше қоймаға Павлодар облысынан 20 тонна азық түлік пен 15 тонна киім-кешек және гигиеналық заттар жеткізілген. Естеріңізге сала кетейік, аталған қойма 2020 жылдың мамыр айының 3-нен бастап су басқан елді мекендерге көмек көрсету мақсатында құрылған болатын. Мұнда соңғы бір аптада 408 тоннадан астам гуманитарлық көмек жиналған.